Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Эфирде бүгінгі әңгіме хабары баршамызға белгілі дала батыры атанған алып күштің иесі Қажымұқан бабамызға биыл 150 жыл толып отыр. Осыған орай бүгінде бүкіл елімізде палуан бабамызға арналған түрлі іс-шаралар өтіп жатыр. Ал оның қасында батыр бабамыздың сүйегі жатқан жерленген жері Ордабасы ауданында, яғни онда да көптеген тірліктер атқарылып жатыр. Біз осыған орай студиямызға арнайы қонақ шақырып отырмыз. Ендеше студия қонағын таныстырып кетейін. Ордабасыдағы, яғни Ордабасы ауданының орталығы Темірландағы Қажымұқан атындағы спорт музейінің директоры Гүлдария Арыстайқызы Райымбекова ханым бүгін біздің студиямыз қонақта. Құрметті Гүлдария Арыстайқызы, әлгінде айтып өткеніміздей, биыл бабамызға арналған шаралар өтіп жатыр. Одан әрине сіздердің де музейлеріңіз қалыс қалып жатқан жоқ. Енді бүгінгі атқарылып жатқан шараларды өзіңіз таратып айтып отырсаңыз. Енді бірінші, құрметті көрермендер, бірінші мен Қажымұқан музейінің алғашқы ашылған жылынан бастайын. Қажымұқанның 120 жылдық мерейтойы қарсаңында Қажымұқанның мемориалдық үйі ашылған. Сол кезде 1976 жылы. Содан бастап 1826 жылы облыстық музейдің филиалы болған. Енді Қажымұқанның 130 жылдық мерейтойы қарсаңында халық демеушілігінің арқасында осы қазіргі ғимараты салынып, облыс әкімінің сол кездегі 2001 жылы облыс әкімі Сапарбаевтың нөмірі 78-26 маусымдағы қаулысымен Қажымұқан атындағы облыстық спорт музейі болып ашылып, қазір халыққа кеңінен қызмет етіп келеді. Музейімізге жыл сайын 6000-нан астам көрермендер келеді, алыста жақын шетелдерден. Сонымен қатар бұл біздің музейіміз жай ғана музей емес, мынау дүбірлі жарыстарға барар кезде даңқты спортшылардың келіп, музейімізге келіп, баба мұрасымен танысып, солардан рухани күш алып, сол жарыстарға сапарға аттанар алдында келіп, арнайы біздің мұражайымызда болып кетеді. Тәуетіп кететіндер бар. Жақсы. Ал енді бұл жердегі жаңағы 5000-ға жуық жәдігер бар. Оның ішінде осы батыр бабамызға, Қажымұқан атамызға байланысты қанша жәдігер бар? Нақты соғыстардың Қажымұқанның өзіне байланысты тікелей нақты заттай және фотоқұжаттары бар, басқадай заттары бар. 150-ден астам жәдігер бар қазір. Біз биыл, жаңа өзіңіз білесіз, биыл тәуелсіздігінің 30 жылдығы және Қажымұқан Айтбасұлының 150 жылдық мерейтойы республика көлемінде кеңінен аталып өтілуде. Соған байланысты өзіміздің музейімізде 150 жылдыққа 150 іс-шара жоспарлағанбыз, сол қазір аталып өтуде. Өткені Қажымұқанның өзінің туылған күні 7 сәуір ресми құжатында, оны 1941 жылы Отырар ауданында тұрған кезінде алған. Біздің осы оңтүстік өлкесіне Қажымұқанның өзінің келуі 38 жылы сол Отырар ауданына Өзбекстаннан келген. Бұл кісі жаңағы 37 жылдары репрессияға ұшырап, содан Тәжікстан, Түркменстан, Өзбекстанда болған. Сол 38 жыл Өзбекстаннан Отырар ауданына келген. Сол Отырар ауданында өзінің немере інісі қайтыс болған. Соның әйелі Мінайым 2 баласымен жесір қалған, соны әмеңгерлік жолмен алған ғой. Сөйтіп, сол Отырар ауданының Ақтөбе ауылында тұрған ол кісі. Ал Темірланға 1945 жылы келген. Ол кісі 45 жылы Абайдың 100 жылдық тойына барған Семейге. Сол Семейде Абайдың 100 жылдық тойында Мұхтар Әуезовтен кейін бұл кісі екінші сөз сөйлеген, екінші болып. Ол кезде Абайдың сондай ұлы тұлғалығын, мәңгілік жасайтындығын сол өзінің сөзінде бұл кісі айтып өткен. Өйткені Омбыда жүрген кезінде, күрес өнерінде Омбыда жүрген кезде бұл кісі Абай өзінің досы Қожағұл деген Омбыда тұратын қазақтың үйіне Қажымұқанды шақырып, ақыл кеңесін айтып, келешек қазақтың атын шығаратын ұлы тұлға болатындығын айтып, ол кісі ақыл кеңесін берген. Сөйтіп, сол кезде бұл кісі Абайдың 100 жылдық тойына келген кезінде Қажымұқанның өзі сөзінде айтқан: мен сондай бақытты адаммын, Абаймен дәмдес тұздас болғанмын, және ол кісінің
ағалық ақылын тыңдаған азаматпын. Мені орасан күштің есі дейді ғой. Менің күшім таудың бір тасы ғана екен. Ал Абайдың сөзі артында қалған ісі үлкен мәңгілік не. Қазақ барда Абай өлмейді, мәңгі жасайды деп сондай қысқа, осындай нақты әдемі тұжырымды сөзбен, керемет сөзбен айтқан екен. Міне сол Абайдың тойында баласы ұлы Айдарханды ертіп қалады, үшінші әйелі Мінайыннан туған. Сол кезде Айдарханны 6 жастағы бала екен. Сол балалардың арасында күреске қатыстырады. Өзін күрестірмей-ақ бұл кісіге сондай жаңағы сияпатын жасайды ол кезде. Сөйтіп сол ауылына келіп біраз той жасап, жаңағы шай беріп, барлық ауыл аймақты шақырып, міне сондай Абайдың тойына барып келдім деп, сондай үлкен көтеріңкі көңіл күймен жүреді. Содан кейін мен артымда із қалатындай істесем екен деп ойлап, осы Шымкент қаласында ол кісі қалада тұра алмайтын болады. Ауылда жаңағы кең жерде тұрғысы келеді. Сондықтан мынау Шымкент қаласына жақын екен, Арыстың жағасы екен. Осы жерде мен шәкірт тәрбиелесем, жастарды спортқа баулайтын бір мектеп ашсам екен деген мақсатпен сол Темірланға келіп орналасады. Сөйтіп қазіргі жаңағы Қарашаңғыра орналасқан жерде, сол жерде тұрады. Иә, мынау енді жақында ғана өзіңіз айтқандай ресми түрде 7 сәуір туған күні болды ғой. Енді карантиндік талаптар сақталып отыр, ол жерде үлкен шара өтті. Бұл енді Қажымұқан бабамыздың ізін қуған білекті сол жігіттер, жаңағы елдің ішінде ұрпақтар бар екен. Біраз өнерлерге қанықтық. Алматыдан келген Тимур сияқты, Жамалиддин деген сияқты азаматтардың өнерлерін көрдік. Өйткені біздің Қажымұқан бабамыз тек қана палуан емес, сонымен қатар цирк өнерінде әртіс болған. Осыған байланысты біраз өнерлер көрсетті. Сол жерде кейбір жәдігерлер сіздердің музейлеріңізді тапсырғандай болды. Енді осыған тоқтала кетсеңіз, осыны қалай ұйымдастырдыңыздар? Бұл азаматтар кімдер? Қайдан келген азаматтар? Біз ресми жаңағы туылған күніне байланысты Қажымұқанның мынау тағы бір музейдің тағы бір қыры мынау экспонаттар жинақтау ғой. Ең негізгі мақсаты экспонат жинақтау, оны халыққа кеңінен насихаттау. Міне сол бағытта баба сыйынан мәңгілік елге мұра деген акция ұйымдастырып жатырмыз. Міне сол мақсатта біз Қажымұқанның омбыдағы ұрпақтарымен, Қажымұқанның бірінші әйелі Надежда Николаевна Чипковская, енді бақсылындарда барлығында оқып жүр ғой, кеңінен жұрттар танымал. Сол әйелінен туылған Халиолла деген ұлы сол омбыда қалған. Сол омбыда сол қалған ұрпақтарынан сол кісінің қазір немере шөберелері тұрады сол жақта. Міне сол жақтан Қажымұқан атамыздың сол өзінің көзі тірісінде қалған сурет, үлкен жаңағы кілемше емес, матаға салынған кенеп матаға салынған суретін әкеп сыйға тартты. Омбыдағы ұрпағы жаңағы Омарова Багира деген. Енді ол кісі жаңағы жолдасының фамилиясына өткен. Сол жақтағы барлық ұрпақтарының атынан қазір қолымызда қалған жалғыз жәдігер еді деп, сол аманат етіп берді деп сөйтіп әкеп тапсырды. Сонымен қатар сол жиынға біз Қажымұқанның жаңағы өнерін, ізбасарларын шақырдық. Оның ішінде жаңағы Тимур Спатаев, өзіңіз айтып отқан Жамали Диханұлы деген азаматтар. Жаңағы ол кісілер сол өнер көрсетіп, сол күні куәсі болдыңыздар өздеріңіз. Және сол жерде жаңағы темір иген темірлерін, Қажымұқан сияқты иген темірлерді біз музейге табыстады. Енді біз оны есепке алып, музей қорының есебіне алып, оны жаңағы жәдігерді айналымға түсіріп, көрмеге қоямыз. Сол жаңағы Қажымұқанның ізбасарлары, цирк өнеріндегі ізбасарлары деп, сол кісілердің тапсырған заттарын біз жаңағы экспозицияға жасап қоямыз, экспозицияда. Иә, сол жердегі стадионда ұйымдастырылған шараларда енді армышылық қазақпыз ғой, енді кейбір жергілікті азаматтарды, сол азаматтардың иіп берген темірлерін, бұраған бел темірлерін ырым етіп әкетіп жатқандары да болды. Олар енді уақыт өте келе құнды жәдігерге айналатыны сөзсіз енді. Оларды алдағы уақыттарда сол музейдің бір бұрышынан
құнды жәдігер болып тұратын да шығар алдағы уақыттарда. Құда қаласа. Енді бұл азаматтар жалпы қайдан келген азаматтар екен? Дегенсіңіз. Бұны айтып отырған себебіміз Тимур деген азаматымыз кешегі мына Шымкент қаласында Батыр бабамызға арналған іс-шарада түйе көтерді ғой. Ең рекорд жасады. Рекорд жасады. Көтерді рекордын. Рекорд жасады. Ол кісі қазір Алматы қаласындағы циркте қызмет жасайды. Тимур Спатаев. Жамалиддин ханұлы біздің осы Қытайдан көшіп келген қандасымыз ғой деймін шамасы. Әңгімесі қарағанда солай деді. Тарбағатай өңірінен келген. Еміл өзенді Шығыс Түркістанда туылдым деді ғой. Өте керемет тісімен көлік сүйреп, қандай ауыр темірлерді білегімен бұрап, енді таза біздің Батыр бабамыздың біздің жалғастырушы азаматтар екен. Енді сол циркте, жаңағы Алматы қаласындағы циркте, ол кісілер 50 жыл болады екен циркке. Сол циркке іс-шара өткізеді екен, бірақ онлайн жүйеде өтеді деді, сіздерге онлайн хабарлар жібереміз деп, солай цирктің директоры да келді ғой. Иә, келді. Осы Бақыт Байымбет. Иә, сондай бір азаматымыз, фамилиясы қазір тұғырап отырмын. Ол да келіп өздеріңіздің музейлеріңізге арнайы сый-сияпат тапсырып кетті жәдігерлер. Әрине дұрыс қой, Қажымұқан дегенде ол цирк өнері екенінде біз білуіміз керек. Енді алдағы уақыттарда музейлеріңіз бұйыртса үлкен жолдың бойынан Қажымұқан атындағы спорттық мемориал салынса, сол жаққа көрсетілген жоспар бар ма? Құда қаласа, Алла қаласа, биыл жылдың аяғына қарай сол үлкен мемориалдық комплекс салынып бітеді деп жатыр. Биыл 150 жылдыққа байланысты арнайы аудан әкімінің жаңағы басшылығымен үлкен Батыс Европа, Батыс Қытай жолыменен Қажымұқан кесенесінің ортасында 5 гектар жерге сол Қажымұқан атындағы мемориалдық комплекс ашылып, сол құрылыс салынып жатыр, қазір құрылысы жүріп жатыр. Күзге қарай сол жерге орналасамыз ба деген мақсат бар енді, Құда қаласа. Негізі Қажымұқанның өзі мынау халықтың аяғының дүбірін естімеген күнімді күн деп есептемеген едім. Мынау өмірден өтсем де үлкен жолдың, күре жолдың бойында, үлкен күре жолдың бойында жатсам деймін, халықтың аяғының дүбірін естіп жататын деген екен. Міне сол арманы орындалып отыр, көрдіңіз ба? Күре жолдың бойында отыр. Кейінгі адамдар әулиелік енді ол кісінің бойында қасиеті бар ғой, енді саңғырлы қасиет. Сол қазіргі кесенесінің жанынан сонау 8000 километр қашықтықта созылып жатқан Батыс Қытай, Батыс Европа көлік дәлізі өтіп жатыр. Сол жолдың бойында орын алып. Аузына салған да шығар. Кім білген жылда. Дәл сол тұсынан қазір енді жол өтіп жатыр. Енді одан бөлек мынау енді Ордабасы ауданында осы жалпы бүкіл елімізде өтіп жатыр ғой шара. Бірақ енді Ордабасы ауданы ерекше белсенділік танытуда күн сайын болмаса да осы 2 күн бірінде шара өтіп жатыр. Енді осыған орай биыл 3 тілде кітап шығады дегенде аудан әкімінің бастамасымен 3 тілде Қажымұқан атындағы туристікке қолайлы үлкен кітап шығарылып жатыр. Бұйыртса ол да үлкен мерекенің алдында шығады деген мақсат бар. Жаңағы әңгімені тағы бір сабақтай кетсек, енді Қажымұқан бабамызға қатысты 150-ге жуық нақты жәдігерлер бар деді. Атап айтқанда қандай, енді соның ішінде өте құндылары, құнсыз дейтін ештеңе жоқ. Барлығы құнды ол кісінің барлығы. Соның ішінде мәселен енді Қажымұқан атамыз 54-тен астам елді аралап 48 алтын күміс қола медаль алған ғой. Соның ішінде бізде қазір 2 орден, 2 медалі біздің музейдің қорында. Және король Сигизмундтың атындағы жүлдені 4 рет жеңіп алғандығы туралы белгі жапсырылған қайыс белдігі бар. Және 7 жарнама қағазы бар. Мені өте құнды, сол кездегі Қажымұқанның күресін жарнамалаған жарнама қағаздары бар. Және сонымен бірге 70 жыл бойы сақталған басылымдарда, осы телевидениеде көбіне көрсетіліп жүрді, көйлегі бар Көкшетауда. Сол көйлекті біздің осы 150 жылдық қарсаңында осы музей қорына алды. Өте керемет, өте құнды жәдігер деп айтуға болады, оны әрине көріп жатырмыз. Енді жалпы іздестіріліп жатқан шығар жәдігерлер ел арасында. Әлде де болуы мүмкін ғой. Сол деректер бар ма? Тағы бар екен деген жерде. Біз жаңа айтып жатырмын ғой, жаңағы баба мұрасынан мәңгілік ел мұрасына сый деген акция жүріп жатыр деп. Сол акциямызға байланысты барлық жерде іздестіру шаралары жүргізіп жатыр. Енді
қазір біздің өзіміздің Қазақстан емес, бұл кісінің көп спорттық өмірі шетелдерде болды ғой. Сол шетелдерге жаңа қазір енді онлайн жүйемен байланыс ашық қой, кеңістік, сонымен байланыстар жүргізіп жатырмыз. Минскідегі қай жерде күрес өткен жері, Белоруссияға, бір маманымызды сол жаққа барып қайтуға жаңағы келісіп шешіп жатырмыз. Неге тек қана Белоруссияға ол жақта да болған. Сосын кейін Қазан қаласында, Қазанда көп болды. Түркия, әлемнің барлық сол Қажымұқан жүріп өткен белгілі жолдардағы сол барлығына онлайн түрде байланыс жасауға жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Әлде де елдің арасында табылады. Мысалы, кешегі ғана 100 жыл толған жоқ қой енді, ол кісінің кешегі өзінің Бұлақшы бойында бұлқынып тұрған кездегі өнер көрсеткен уақыттардан бері қарай өткен ғасырдың бас жағында біраз технология дамыған заман ол кездерде де баспасөз болсын, сурет өнері, тіпті кинохроникаларда сақталуы мүмкін ол кісінің кезінде болды олар. Енді Қазақстан анау телеарнасы, бірінші телеарнаға біз арнайы хат жаздық. Сол сіздердің архивтеріңізде Қажымұқан туралы деректер бар, фильмдер болса, документальды фильм болса, сондайдан жәрдем беріңіздер қорға деген сондай хаттар жазып жатырмыз. Бұл жұмыстар әрине тоқтамау керек, әлі жалғаса береді, елдің ішінен әлден табылады деген біз үміттеміз. Енді өздеріңіздің музейлеріңізде қазір қанша қызметкер бар, олардың қандай жұмыстармен айналысады, ғылыммен? Бізде қызметкерлер саны жаңа Қажымұқан атындағы осы облыстық спорт музейінің бір секторы бар. Ол тарихи сәулеттік ескерткіш ғимарат. Мынау Шұбар ауыл әкімшілігіндегі Аққойлы елді мекеніндегі Ишан базар Ақмешіт тарихи сәулеттік ескерткіш осы біздің музейдің жаңағы сектор болып есептеледі. Сол бізде барлығы жаңағы 23 қызметкеріміз бар. Оның жаңа 9-ы ғылыми қызметкерлер. Таныстырушы, содан кейін қор сақтаушылар, бұлар ғылыми қызметкер, арнайы мамандар. Жақсы. Ал енді өтін бөлек жаңа біздің бабамыздың атындағы облыстық спорттық мұражай болғаннан кейін бұл жерде елімізге танымал көптеген спортшылардың қолданылған заттары, пайдаланған бұйымдары тұр бұл жерде. Оларды өздері арнайы әкеп өткізген ғой жаңа. Өздері, ол бізде өзі музейдің ішінде 3 экспозициялық бөлім бар. Біреуі таза Қажымұқанның өзіне арналған, екінші ұлт мақтанышын ту еткен олимпиада чемпиондары деген біздің облыстың шыққан олимпиада чемпиондары. Бекзат Саттархановтың заттары бар ол жерде. Мұхтархан Ділдәбековтың, Шыналиевтің, Жазира Жаппарқұлдың, бұлардың барлығы өздері әкеліп музей қорына тапсырған. Содан кейін айта кететін мәселе, екінші олимпиаданың тұңғыш чемпионы біздің Қазақтан шыққан Жақсылық Үшкемпіровтің өзі, ол кісі арнайы олимпиада 1980 жылы олимпиадаға киіп шыққан костюмын, тағы да алған орден медальдарын, соларды әкеп ол кісінің өзі жаңа Қажымұқан атамыздың экспонаттарының жанында тұрсын деп арнайы келіп әкеп тапсырған. Ол кісіге арнайы өз алдына бөлек экспозиция жасақталып қойған. Сол заттар. Көрдік, барғандар біледі. Дұрыс екен, бұл енді өте құны жоқ, өте бағасы шексіз деп айтуға келетіндей біздің баға жетпес мұрамыз болып тұр. Алдағы уақыттарда бұл экспонаттарды толығып, даңқы арта береді деген біз ойдамыз алдағы уақыттарда. Өздеріңіздің тараптарыңыздан енді қандай жоспарларыңыз бар, қандай ой мақсаттарыңыз бар осы мұражайды дамыту, жұмыс алғары жүргізу жөнінде? Енді мұражай, музей ісі өзі бар мәңгілік іс қой. Бүгінгі ұрпақтың, өткен ұрпақтың аманатын бүгінгі ұрпаққа, бүгінгі ұрпақтың аманатын келешек ұрпаққа жалғастыратын алтын көпір, нағыз қазақтың идеологиялық орталығы, барлық нені. Ол бүгінгі күнмен, бір күнмен шектеліп қалмайды. Ол музей ісінің мәңгілік жұмысы, ол іздестіру, жинастыру, ұлттық құндылықтарымызды насихаттау. Жақсы. Енді бұған қосымша хабарымыздың соңында тағы да елге жұртқа айта кетер, музейге байланысты қалың көрерменге айта кетер бір ой пікіріңіз ұсынысыңыз болса. Енді биыл өзі айтулы даталармен
айтулы тұлғалар мен айтулы даталар жылы болып отыр ғой. Биыл еліміздің тәуелсіздіктің 30 жылдығы, міне осы музейлердің ашылуы бұл осы тәуелсіздігінің арқасы деп есептейміз. Қажымұқан атамыздың 150 жылдық мерейтойы бәрі кеңінен, республика көлемінде кеңінен аталып өтіліп отыр. Сондықтан бүкіл елімізге, жұртымызға жаңа тыныштық, бейбітшілік тілеймін. Барлық еліміздің тұғыры биіктей берсін, музейісі дами берсін. Жақсы. Рахмет. Әрқашан осы батыр бабамыздың, дала батыр атанған алып жүйесі, Қажымұқан бабамыздың рухы әрқашан әр оғылдап елімізді жұртын рухтандыра берсін дейсіз ғой. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, хабар соңында бүгінгі студия қонағын тағы бір таныстыра кетейін. Яғни студиямыздың бүгінгі қонағы Қажымұқан атындағы облыстық спорт музейінің директоры Гүлдария Арыстайқызы Райымбекова ханым болатын. Құрметті Гүлдария Арыстайқызы, біздің шақыртуымызды қабыл алып, биылғы Қажымұқан бабамыздың 100 жылдығына орай өткізіліп жатқан іс-шаралар аясында осы батыр бабамыздың атындағы мұражай жөнінде біраз мағлұмат беріп, сындарлы сұхбат бергеніңізге біз алғыс айтамыз. Алдағы уақыттарда жұмыстарыңызға табыстар тілейміз деген ниетпен хабарымызды аяқтаймыз. Рахмет. Сіздердің студияға естелік ретінде мен тұлға тағылымы журналын сыйға тартайын. Жақсы. Жақсы. Қажымұқан біздің батыр бабамыздың бейнесін журналымызды қабылдап аламыз. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.